Диплом сатып жалған білім берген 5 университет жабылды. Тағы 24-ті тексеруден өтеді. Бүгін сала министрі Асхат Аймағамбетов сапасыз білім берген оқу орындарының былығын әшкерлеу жұмыстары жалғасатын айтты. Сондай-ақ ата-аналар балабақшаны өзі таңдауға мүмкіндігі бар. Ол үшін ваучерлік механизм қолданылмақ. Яғни бұрын баланың қайда баратын мемлекет көрсетіп берсе, енді мекемені таңдау ата-ананың еркінде. Президенттің әуелгі тапсырмасы 6 жасқа дейінгі балаларды балабақшалармен 100% қамту мәселесі. Министр мұны іске асырудың екі ерекшелігін атап өтті. Алғашқысы мемлекеттік тапсырыс беру арқылы жекеменшік балабақшаның үлесін арттыруды жалғастыру, екінші ерекшелік ваучерлік тетік. Яғни ата-ана өзін ваучерін алады, сол ваучерді алып, өзіне ұнаған, өзіне тиімді деген балабақшаны өз таңдайтын болады. Қазіргі уақытта облыс әлде қаланың, ауданның білім бөлімдері, білім басқармалары конкурс өткізіп, сол қай балабақша мемлекет тапсырыс алатынын анықтап отса, бұдан кейін ата-ана өзі таңдайтын болады. Келер жылдан бастап ұстаздардың жалақысы 25% артады. Бұдан бөлек мұғалімдердің дәптер тексергені мен сынып жетекшілігі үшін берілетін үстемақы 2 есе көбейді. Ал қосымша білім беру ұйымдарының санын арттырып, үйірмелерді көбейтуге қатысты жоспарды министрлік мемлекеттік жеке әріптестік аясында іске асырмақ. Ауыл мен қаладағы білім беру жүйесін теңестіру де бір жылдың шаруасы емес. Көп аймақта ұстаздар жетіспейді, материалдық база сын көтермейді. Мұны реттеу үшін министр мынадай жоспарлар әзірлеген. Еңбекақы төлеу механизмін өзгертеміз, мобильді мұғалім, интернат салу, әдістемелік көмек, оқыту жұмыстарын, жалпы материал-техникалық базаны дамыту бойынша іс-шаралар қабылданатын болады. Сапасыз оқу, жалған диплом, білімсіз студент. Оқу жүйесі талапқа сай емес. Жоғары оқу орындары біртіндеп жабыла бастады. Тексеріс нәтижесінде 35 мыңдай студент білім алған 5 университет жұмысын тоқтатты. 23 жоғары оқу орны 56 бағыт бойынша лицензиясын қайтарды. Осы жұмысты біз ары қарай жалғастырамыз. Жылдың соңына дейін бізде 24 жоғары оқу орындарын тексеріп, тиісті шара қолданатын боламыз. Талаптарды күшейттік, тексерістер жүргізіліп жатыр. Ал ғалымдарға қатысты тағылымдамадан өткізу, грант бөлуге қатысты сарапшылар мен тиісті мамандар бірлесе отырып, арнайы жоспар әзірлеу үстінде. Министр жаңадан шығатын кітаптар туралы да тоқталып өтті. Айтуынша, оқулықтар арнайы стандартқа сай бірнеше кезеңнен өтеді. Оларды шығарудың форматы, ережелер өзгерген, сондықтан бұрынғы қателіктер қайталанбауы тиіс. Ал онлайн оқытудың бірыңғай платформасы бүгін ертең құрылмайды. Себебі оны жасау аз уақытта бітетін шаруа емес. Сондықтан да білім беру мекемелері бұрынғыдай өздеріне ыңғайлы жүйемен оқуды жалғастыра бермек. Раушан Сайлауқызы, Еркінжан Керімжан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.